Бүгін міне мерейтой анамыздың, тілек айтар өсірген балаңыздың. Жақсы тілек жарты ырыс дейді ғой, ізгілігін тілейміз біз ғаламның. Шалқар теңіз айдынында кемесін, ұрпақтарға қамқоршы боп келесің. Жаратқаным қуат берсін өзіне, құт боп келсін, бүгін шыққан белесің. Анамыз Зада Балмағамбетова Оразмағамбет қызы. Шалқар ауданы Қызылсаз 61-ші разъезде Тілеулер отбасында дүние келді. Әкесі Оразмағамбет Таубайұлы, Тілеу батыр ұрпағы, анасы Сұлу Сапар қызы, Мөңке әулие ұрпағы. Отбасында 4 ағайынды. Анамыз үлкені, сіңілісі Зина апамыз. 10 баланың анасы ардақты ана. Інілері Жақсыбай, Аманғос ағаларымыз өз отбастарында бақытты әке, ата. Анамыз орта білім мектебін бітіріп, Ақтөбе педагогикалық училищесінде оқып, туған жеріне жас ұстаз мамандығымен оралып, 1960 жылы 5 желтоқсан күні әкеміз Қален Қуанұлымен отау құрып, бақытты отбасылық өмірін бастады. Анамыз ата ене тәрбиесін алып, бабын жасап, бала өсіріп, қонақты да жайлап, сонымен бірге жұмыстан да қалмай, шала ұйқымен шапқылап жүрген күндері көп болды. Әкеміз бен анамыз үлкен жанұя иесі, тамырын тереңге жіберген бәйтерегі. Өмірге 7 бала әкеліп, тәрбиелеп, өсіріп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған. Сүйікті әке, ана, немерелерінің аяулы әжесі. Әкеміз бен анамыз қол ұстасып, өмір кезеңінде ұстаздық пен шәкірттілік адам баласы ара қатынастың ең бір абзал, әрі мағыналы, мәнді түрін таңдады. Шын мәндегі ұстаз болып, бойындағы білімділік, төзімділік, тәрімділік пен әдептілікті, тәртіп пен реттілікті, мәдениет пен сөз мәнін түсіне білуге шәкірт тәрбиеледі. Анамыздың еңбегі бағаланып, бұрын даңқты ана орденімен, еңбек ардагері медалімен, аға мұғалім төс белгісімен, облыстық, аудандық білім беру бөлімдерінің, салалық кәсіподақ комитеттерінің мақтау қағаздарымен мадақталса, 2010 жылы президент алтын алқа иегері, батыр ардақты ана болды. Анамыздың қонақжайлылығы ақ жарқын мінезге бай. Салмақты, сабырлы мейірімділігі отбасының берекесін келтірудің келісті істері ұрпақтарына үлгі. Әкеміз бен анамыз қол ұстасып бақытты, өнегелі, үлгілі отбасын құрып, алтын той, гауһар тойларын тойлап, балаларының немерелерінің жетістіктерін көріп, шөберенің қолынан су ішті. Әкеміздің 61 жыл бірге отау құрған, гауһар тойларында анамызға арнап жазған өлең шумағынан тоқтала кетсек. Ақыл менен билеп өмір кемесін, шаршамастан өрге тартып келесің. 61 жыл қол ұстасып менімен, бағындырдың 80-де белесін. Кісі көңілін өз көңіліңдей сыйлаған, ренжітуге үлкен кішіні қимаған. Ол қызыңның әркез жанып жігерін, жүрегіне жаға білдің шырағын. Өмір жайлы, толғандырар сан сұрақ, торықпадың, шаршамадың сансырап. Арманыңды уайымыңнан аршып ап, алда жүрдің намысыңды қамшылап. Осы менен шектелмесің жасыңыз, немеремен көбейе берсің басыңыз. Жақсы күндер алдын тағы жалғасын, шөбере шөпшік көріп, ғасырдан да асыңыз. Қазақта айтады ғой, сүйегі сұлу емес, сүйегі асыл болмаса, сүйегі асыл емес. Ар жағында ақылы болмаса дегендей, мен Заданың ақылдылығына ризамын. Өз орнымен, рахатқа балаларымен бірге бөлене берсін, деп, әкеміз ыстық сезіммен жазып кеткен тілегі батасы қабыл болсын дейміз. Ана, сізді жақсы көреміз, бағалаймыз, құрметтейміз. Анамызға мың алғыс. Көкірегіне алтын алқа тағылды,
жайсан мінез ел жұртына жағымды. Мерейтой құтты болсын жанана, әкемізбен Алла ашты бағымды. Қиындықта көп баланы өсірдің, ағат кеткен қатемізді кешірдің. Әкемізбен қол ұстасып екеуін, қыз ұзатып, келіндерді түсірдің. Бар жылылық сезінеді көзінен, нәр аламыз әрбір айтқан сөзінен. Ана деген асыл сөзді ардақтап, тек шаттықты көрейік нұр жүзіңнен. Тербейтін әлемді бесік шыр әнеді, ақ жаулық ақсамай ақ көңіл аналар неткен әдемі. Мен үшін анашым ең биік тұлғасың, бұл өмір баласын анасыз қылмасын, ғұмырың болсын бір ғасыр. Тектілік түндегі бақ дәулет бірлігі, ана деп бас иген біз түгіл әлемнің алты құрлығы. Мен үшін анашым ең биік тұлғасың, бұл өмір баласын анасыз қылмасын, ғұмырың болсын бір ғасыр. Мен үшін анашым ең биік тұлғасың, бұл өмір баласын анасыз қылмасын, ғұмырың болсын бір ғасыр.